Біртүрлі екен, е, сендермен түсірген, е. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Зефрикс, және де менің қасымда Ером, Досик. Ойлайсың ба, Free Fire? Ассалаумағалейкум, достар! Қалай жағдайлар, достар? Менің футболкамда тұрған, көзі бақырайып, аузы ашылып тұрған ол Ером, достар. Е, Ером, сен ба, не, анау? Неңдегі не анау? Мысықты. Мысық қой, мысық. Сен мысықтан қорқасың ғой. Бүгін біздер деген ютуберлермен бірге бот болып топ-1 алатын боламыз, достар. Легендалар оралды, болды, достар. Достар, Өсек алады екен ғой ондай, е. Ипох, сен бар ғой, бот болмай ақ қой, сен онсыз да ботсың ғой. Ема, Ером. Бір, екі, үш, кеттік деп Дамир сияқты алсақ та, брат. Тың, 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 тың. Екі, үш, кеттік. Кеттік. Е, болды, Дамир болмасаңдаршы, бауырлар. Бауырлар, алдын ала сіздерден кешірім сұраймын. Free Fire'дың дауысы қатты шығып кетіпті. Сол үшін ренжімей, видеоны көріп, шүкіршілік етіп қарап отырыңыздар. Жігіттер, мына қарды жоқ деп ойлаңдар. Томпиып шыға екен. Сол ғой. Ером, бес шықты кинг. Е, неге қазір кинг дегендер көбейіп кеткен, е, жігіттер? Я, менен басталды ғой ана патша деген ағылшынша сөз ғой, білесің ба? А, бәрі. Ей, ей. Мен ойлап жүрмін. Шығарам, ей. Бәрін хит қылып жатқан мен ғой. Е, бұл 500 қыпының кингі ғой, мен ФФ патшасымын ғой, общий. Е, общийсің ба сен сонда, Досик? Вообще, Вообще. главный ғой, короче. Бәрі келіп мені рұқсат етіп кетеді ғой, так мен мынаның патшасы болып жатырмын, бола ма деп. Е, а, деген. Досик, Атып жатыр ма, не? е, алып келе, екі сен ойнай алмайсың, ей. Көресің ба? Атып жатыр ма, не? Бір секунд, екі. Ей! Секірді анау, қашты. Е, мынау, жек бас. Мені көмектес, көмектес. Навык еще не готов. Өле береді, ну. Ема, Ером, сен құтқарып қалған сияқты. Ером, бес шықты. Спасибо. Мә, Досик. Еш! Қарсы, Зефрикс көмектеспесе, ешкім көмектеспесе. Екі сен восемь, екі сен восемь. Зефрикс деп басқа менің сенің досым жоқ екен. Сен мен көмектеспесең, мә саған. Зефрикс, екі сен восемь керек па? Давай, маған берші. Ером сияқты нубтарға берейінші, саған берейін, сен сияқты проларға берейінші. Еш. Мен бүгіннен бастап, Досик, маған 500 хп патшасын бере салшы, Досик. Сен қолыңда ма? Досик, бауырым, Досик, бауырым, болды. Досик, бауырым, Досик, мен енді 500 хп патшасың ба? бауырым. Иә, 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 кеш, мынау тың сөйлеп жатқан, тыныш аузын тұршы. Маған бермесең де, мен саған беремін ғой, бауырым. Еба, керек емес, ей, мен юмпи алдым, мен қазір юмпидің патшасымын ғой. Кеше, короче, юмпидің патшасы болайын, Дамир келді маған, сосын айтып, мә, бопты, бола бер дедім, сосын Зефрикс, ой, Епок келген, ана 500 қырық патшасы болсам, рұқсат па деп, е, рұқсат, рұқсат дедім, ала бер, ала бер дегенмін. Енді одан алып қойдым, енді саған беріп жатырмын. Е, болды, мен 500 хп кингпін, жегей. Досик, мына артында сумкам зор ма? Бұны жоқ деп ойлайық па? Әдемі ғой. Жеп қой жүрмеңдер, еш, харам мынау. Айбай, атып жатыр. Ей, Досик. Арт. Ером өзі атса, өзі Ером. Ером, өлесің ғой, Ером. Давай, Ером. Бес шықты, өзі шеше береді ғой. Кезек кино көреміз, Ером. Көмектессей. Көмектестім ғой. Келе тұрған, раш деп отыр. Спасибо. Ей! Ей, өтек. Досик. Ей, Епо құлатсады. Не істеу керек, білетін шығарсың. Епок не деген? Епо, құтқар, Епо, құтқарсай. Епок болса, ей. Керек, білмеймін ба мен? Біздің Ером керемет, құтқар. Бе, Яс, а? Босай, брат. босай, ей, Епок, ей. Спасибо. Біздің Ером бот. Диас мақтайын деп жатырмын, Диас көтереді, Диаста 1500 монета бар. Біздің Епок, біздің Диас керемет. Я, Ером, Керемет қой, ей. Ером. Біздің Епок керемет. Хорош, Ером. Біреуін құлаттым, Епох. Ерош кәне. Еба, менде. Қаштым ше. Досик, тәштек дейтін біреу жүр комнатада. Досик, тәштек дейтін біреу жүр. Еба. Тәштек деген жақсы сөз деп ойлаймын. Білмеймін, не сөз деген. Досик, тәштек? Е, бір патша деген сөз шығады деп ойлап тұрмын меніңше. Көтерме, көтерме, көтерме. Көтер, көтер. Е, жетпейді. Ей, ё, ё. Қандай сары бар, Зефір? Я, я, байқадым, Ером. Жасайды, жасайды. Артқа, артқа, артқа. Е, артқа барсам үлгере алмай қалмайын ба? Үлгересің, үлгересің. Келе, Досик, сөйлей, Дискорд чатта. Кет, кет. Е, жоқ, бүйтіп айта берсе ауызбен. Бір, екі, үш, айт. Қағаз. Қайшы? Е, Досик жеңді. Диас, көтер, көтер, көтер. Қайшы, қайшы, қайшы. Диас, көтер, көтер, көтер. Болса, зонаға жүгір, сол жаққа. Еба, Досик. Ером, сен ұтылып қалдың ғой, Ером. Зонадан өледі. Алдында адамнан еще. Еба. Иә, иә. Бір. Фиксің скиллы, Ронald. Мен акыр емес, акыр емес деймін, а? Сіз достарыңыздың келуін күтіп, оларға қандай тағам беру керек екенін білмейсіз бе? Және тамақ пісіруге тым жалқаусыз ба? Бұрын достармен бас қосқанда кім қайдан тапсырыс береді деп сағаттап айтысатынбыз. Бірақ қазір емес. Менің лайфхагымды ұстаныңыз. Додо пиццада 40%-ға дейінгі пайдасы бар комбоға тапсырыс бере аласыз. Және жеткізу тегін. Додо пиццада дәстүрлі қамыр мен жұқа қыртысы бар пиццалар бар. Әртүрлі ингредиенттері бар екі жарты жасалған пиццаларды ала аласыз. Егер сіз пиццаны қаламасаңыз, онда мыналар бар. Паста, дотстер, картоп, десерттер. Додо пицца приложениесіне өтіңіз, сипаттамадағы сілтемені орындаңыз. Комбо бөлімін басыңыз. Өзіңізге ұнайтын нәрсені таңдаңыз. Дәміңізге сәйкес пицца ингредиенттерін қосыңыз немесе алыңыз. Ыстық пицца 30 минутта келеді. Приложениеде оның қалай дайындалғанын және қалай жеткізілетінін көре аласыз. Ал сіздерге ас болсын. Төменде тұрған описанияда Додо пиццаның приложениесі бар. Сол жерге кіріп, Додо пиццаға тапсырыс беріңіздер. Бір, екі, үш. Екі, үш, тың, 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 тың. Е, Дамирсің ба не, Ером? Бұл қасымызда біреулер келатыр, е, жеги. Еромның жемтіктері ғой аналар. Ером, сенің жетоның ба? Ером бәрі өзіме көп заказ етіп. Ером, қуалаш. Екеуің қашып. Ером, қуала. Зорла мына. Ером, өлесің а? Е, кірсеңдер сенді, еба, бауырлар. Еба, Ером. Е, мен добить етіп. Еба, Ером, ренжіме. Есің, Досик. Сен, Досик, просто наблюдай. Ером, просто наблюдай. Қарашы, сен юмпимен үстіне түсем, қарап тұршы, Досик. Ол жерде үш адам бар. Кеттік, кеттік. Еба, Досик. Үш адам. Аптека жоқ менде. Давай, Досик. Не, не, Досик, давай шеш. Түстім мен бірінші этажға. Бірінші этажға түстім. Қашып түстім, Диас. Көмектес. Ой, мына, мына, қайдасың? Ана бірінші этажда таяқ жеп отыр. Е, мін жүр ғой. Түсті, Ером, Досик артыңда. Тағы біреу түсті. Мен оқып жатырмын. Ары қарай кеттік болды. Топ один алып жатыр қой. Досик, сен легендасың ба, Досик? Е, біреу жүр, біреу жүр. Қайдасың? Ош, көрдім. Неғып жүрмін, Досик? Е, көтерме, көтерме. Көтерме, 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 көтерме. Может, Зефрикс көтере береді. Ой, Зефрикс. Өзім көтерме, өзім көтерме, өзім көтерме. Е, Ером. Досик, сені құлатып тастады ма, не, бағанағы біреу? Ебі құласа көтермей қалайшы. Азиз, чушпаны. Еба, түшпансың ба, не, Ером? Ей, отряд менде. Отряд еркекше. Зефрикс артымен айналып қашып кетеміз, кеттік. Ей, Айш. Чушпандар, ей, Азиз, чушпаны. Қашайық. Қашамыз, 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 Диас. А, шөппен біреу келатыр. Шөппен біреу келатыр. Алды сен үйсің патшама, Досик. Елімді қойдың, елімді қойдың. Какой тебе? Минус один. Еркекше екі бас беріп тұрдым мында біреу. Еба, Досик. Е, ма. Досик, басымнан күтіп тұр ғой мені, кетіп қалған шығар. Сен добить еткізбеші. Ей, крышада біреу бар. Безі Досик. Одан асқан. Ясно, теспей десем мынаны зорлап. Тілте, оң жағында майзин. Зефірға атып жатыр. Досик, құтқар. Ей, не қылып Досик, Досик атып алмай кетіп жатыр ғой. Е, ма, бір этажға кіріп бара. Бір отряд кіріп жатыр ғой. Толып, шамырап. Қаш, қаш, қаш. Анау гараж. Ай, ебанады, АВМ ба, бірдеңе. Ей, Досик, братан, Түшпан болып қалдық. Сонда келеді дейсіз. Мә, Ером. Мынау қайда кетіп бара жатыр біреу? Ей, ебать, қанша Ебай, басын екі. Диас, тұр мына жерге, тұра қал, тұра қал мына жерге тез. Тұрдым. Ебай, ана легендалар топ один алайын жатсыңдар ма, не? Рашид, Рашид. Е, Диас, сен қарап жүрме кішкене. Өлмей қал, көтеріп алыңдар, бауырларым, зонада. Спасибо. Хорош, хорош. Лучше, лучше, Зефір тегін неф. Е, қалдырсай хотя бы соңғы килл Диасқа. Досик, е, өтініш, Досик. Е, Диасқа қалдырыңдар, е, Диасқа. Е, Досик, өтініш дейсің. Соңғы килл Диас жасасын да хотя бы. Бәс. Екі де бір жабыламыз. Хороший. Жиги, хороший.